Ассаламу алейкум, ардақты ғайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті жанынан армандастар ордасы атта 800-ден аса орында жатақхана бой көтерді. Қарағандыда браконьерлерді ұстамақ болған полиция қызметкерінің өзі зардап шекті. Қаламызда халықты азық-түлікпен қамту, сонымен қатар баға тұрақтылығын сақтау мақсатында жәрмеңке өткізілді. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті жанынан армандастар ордасы атта 800-ден аса орында жатақхана бой көтерді. Республика көлемінде тұңғыш салынып отырған алып жатақхананың ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов пен облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова қатысып, студенттерді жаңа қоныстармен құттықтады. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің 822 орынға арналған жаңа студенттер жатақханасы, студенттер тұрғын үйі атты президенттік бағдарлама шеңберінде білім және ғалым министрлігінің тапсырысы бойынша салынған болатын. Тұрғын үй секциялары екі адамға есептелген, әрі жайлы, әрі қолайлы бөлмелерге осы заманға сай жиһаздар қойылған. Аймағымызда алғаш бой көтерген алып жатақхананың ашылу салтанатына арнайы келген білім және ғалым министрі Аслан Сәрінжіпов барша студентті жаңа қоныстарымен құттықтады. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде елбасының студенттік тұрғын үй бағдарламасы бойынша студенттерге 800 орынды жатақхана салынып ашылғалы жатыр. Бұл еліміз тәуелсіз алғалы алғашқы үлкен жатақхана құрылысы болып есептеледі. Бұның барлығы әлем таныған елбасымыз салиқалы саясаттың дұрыс жүргізуінің және табанды еңбегінен жемісі деп білемін. Жатақхана жақсы дамыған инфрақұрылыммен ерекшеленеді. Сымсыз ғаламтор, конференциал, екі мультимедиалық кабинеті бар. 60 орындық асханасымен қоса медициналық жабдықпен жарақталған медициналық бөлімшесімен де қамтылған. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова аталмыш жатақхананың студенттерге еркін білім алып, шығармашылық қабілеттіктерін шыңдауға мүмкіндік беретінін атап өтті. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев әрқашанда жастарға деген қамқорлығын өздеріңіз білесіздер. Осы қамқордың, қолдаудың, ерекше көңілдің арқасында осындай әлеуметтік нысандар біздің өмірге келіп жатыр. Осы жатақхана заманға сай деп айтуға болады. Бұл тек қана құрылыс емес, бұл болашаққа деп арналған сапалы инвестиция деп айтуға болады. Сондықтан армандастар, ордасы деген сәулетті үйлеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жатақхананың құрылысына 1 миллиард 190 миллион теңге жұмсалып, 15 мың шаршы метр аумақта алып жатыр. Сапалы да заман талабына сай 310 бөлме 42 айынан бастап студенттерге берілмек. Оқу орнының басшысы Арстан Газалиев жаңа жатақхананың көп мәселені шешіп отырғандығын, сонымен қатар алдағы уақытта тағы да осындай жобаның бой көтеретіндігін жеткізді. Ескі жатақханамызда осы уақытқа дейін 300 орын болса, бөлме алғысы келген әрбір 10 оқушының біреуі ғана ие болатын. Елбасымыздың саясатының арқасында ерекше баспанамен қамтамасыз етіліп отырмыз. Білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпке тағы да бір осындай жобаны ұсынғалы отырмыз. Шалғай өңірде тұратын жастардың білім қуып қалаға келгенде баспанамен бас қатыратындар шындық. Осындай қиындықтардың алдын алу мақсатында салынып отырған жатақхананың ашылу салтанатына қатысқан студенттердің жүздері нұрға толып қуаныштарымен бөлісті. Біздің қарматы студенттер үшін өте қуанышты бір жайт деп айтсам болады. Өйткені бұл жаңағы 822 студент үшін арнайы орын дайындалып отыр. Бұнда мультимедиалық кабинетте бар, бес секция бар, барлық жағдай жасалған деп айтса болады. Бұл студенттерге өзін жаңағы үйінде бар жағдайдан да кем емес жағдайда жаңағы білім алып, осында тұруға жағдай жасалып жатыр десе болады. Армандастар ордасы атты жатақхана әзірше еліміздегі ең үлкен жатақхана болып отыр. Бұл 800-ден аса студенттің баспанамен мәселесі шешіліп тұр деген сөз. Мақсат Бишенаев, Айдын Жақан, Гафар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында тұрғын үйдің 60% жылу есептегіш құралдарсыз отыр. Қазақстан Республикасы өңірлік даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитеті жылу есептегіш құралдарын орнату жұмысын бекіткен болатын. Жыл соңына қарай аяқталуы тиіс жұмысқа бюджеттен 8 миллиард теңге бөлінген еді. Алайда осы уақытқа дейін қаламызда 840 жылу қадамын орнату тетігі қойылған. Ал қондырғы орнатылмаған пәтерлердің басты ақауларымен танысқан мамандар мәселенің жақын арада шешімін табатын болды.
Қазақстан Республикасы өңірлік даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитеті мен Қазақстан тұрғын үй коммуналдық шаруашылық орталығы мамандары қаламызда орнатылған жылу есептегіш құралдардың орналасу барысымен танысты. Республика көлемін қамтып отырған бұл бастаманың тұрғындар үшін пайдалы жағы орасан. Жылу тарифінің шаршы метріне төлейтін сома жарты есеге төмендеп, орташа есеппен жан басына шаққанда 100 теңгені құрамақ. Осы түсіндірме жұмыстарын жүргізу кезінде вот Алматы қаласында, Қапшағай қаласында, Талдықорған қаласында, Ақмола облысында және Көкшетауда болып өттік. Сол кезде Қапшағайдағы өте тұрғындардың айтуы бойынша, ол жерде өте тиімділігі, яғни олар бұрын шаршы метріне 60 теңгеден төлеген болса, қазір осы тұрғының көмегімен 30 теңгеден төлейді. Яғни екі есе өте несі байқалады. Жылуды есепке алу құралдарының қадамдық тетігінің маңыздылығы мен пайдалы жақтарын халыққа түсіндіріп насихаттау барысында мамандар Павлодар, Алматы, Өскемен қалаларында болып қайтқан болатын. Анатолий Шкарупа облыс әкімінің орынбасары Сабыржан Ыдырысовпен болған жиында Қарағанды қаласының 80%-ға жоқ көпқабатты үйлерінде аталмыш қондырғының орнатылғандығын жеткізді. Біз осы уақытқа дейін ондаған қалаларды аралап шықтық. Халықтың көбі бұл жылу көрсеткішімен танысып, қолдайтындықтарын білдірді. Қарағанды қаласында шамалы аумаққа орнатсақ, жоспар 100%-ға орындалмақ. Абай, Балқаш, Жезқазған қалаларында орнатуға 1 миллиард теңге қаржы жұмсалмақ. Ендігі уақытта тұрғындар тарапы жылу тарифін жылу тетігіндегі көрсеткіш бойынша төлемек. Қыс мезгіліндегі пәтер температурасының салқындығына себеп басты кінәратты да осы қондырғы арқылы анықтамақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қараған, телеарнасы. Ал Қарағандыда браконьерлерді ұстамақ болған полиция қызметкерінің өзі зардап шекті. Қаскөйлерді қуып жетем деген тәртіп сақшысының көлігі аударылып, қолы сынған көрінеді. Заңсыз қарақұйрық аулау фактісі шілденің 12-сі күні өткізілген рейд барысында Қарағанды облысының Жаңарқа ауданына қарасты Ақтайлақ ауылынан 5 километр жерде анықталды. Оңай жылмен пайда тапқысы келгендер ауданның 44 және 38 жастағы тұрғындары болып шықты. Полициядан қашқан браконьерлер киіктің денесімен аңшы мылтығын далаға лақтырып үлгеріпті. Ал заң бұзғандарды қуып жетем деген тәртіп сақшысы көлігімен аударылып, қолын жарақаттаған. Дегенмен күдіктілерді ұстап, оларға қатысты хаттама толтырып тынды. Ал браконьерлер болса өздерінің кінәсін теріске шығарған жоқ. Біріккен жоспар бойынша рейдтік шаралар өткізіп, нәтижесінде заңсыз киік аулаған браконьерлер ұсталды. Қазір ол браконьерлермен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Айғақтық киік экспертизге берілді. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Ал аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков облыс әкімдігінде аппарат жиналысын өткізді. Онда Нұра, Сарысу, су қоймаларын қорғау және қолдану сондай-ақ жұмыспен қамту 2020 бағдарламасын дамыту жобалары қарастырылды.
Нұрас Сарысу су қоймалары 300 шаршы километрін астама омақта алып жатыр. Мемлекеттік есепте 519 адам тазартылмаған суды пайдаланушы ретінде тіркелсе, алғашқы жарты жылдықта 48 тұтынушы арнайы тіршілік нәрімен қамтылған. Салық мекемесімен бірлесіп, суды пайдаланушылардан бюджетке түсетін қаржы бақыланып отырады. Бұл сома шілденің біріне дейін 41 миллион теңгеге жеткен. Жиын барысында аталмыш мәселені екі су қоймасын қорғау және қолдану инспекциясының басшысы Бақтынасыр Данбаев баяндап өтті. Барлық осы шаруашылықпен айналысушылар су қоймаларын дұрыс қолдануға жет. 2014 жылғы су апаты сондай су қоймаларын дұрыс пайдаланбағандықтан орын алды. Олар су тоқтату шараларын жүзеге асырмаған. Тіршілік нәрін ысырап қылмау мақсатында суды ретімен әрі үнемді қолдану технологиясын инспекция қатаң қадағалауда. Суды қолдануда құқық бұзғандар заң алдында жауап береді. Екінші көтерілген мәселе жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы жайында жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Жандос Әбішев түсіндіріп өтті. Оның айтуынша өңірімізде соңғы 3 жылда жалдамалы жұмыскерлер 40 мыңға тарта көбейсе, өзін-өзі жұмыспен қамтушылар 24 мыңнан астам адамға дейін азайған. Ал жалпы жұмыссыздық пен кедейшіліктің деңгейі төмендеп келеді екен. Создание рабочих мест через развитие предпринимательства. Негізінен 203 адамға несие берілді, яғни 51% болады. Жұмыспен қамтудың екі бағыты бойынша кәсіпкерлік мекемесі мен жергілікті әкімшіліктер айналысады. Бұл салада Қарағанды, Қаражал қалалары, Қарқаралы, Шет, Ұлытау аудандары бағдарламаны орындамаған. Үстіміздегі жылы 5 миллиард теңгеге жуық қаржы игеру және 2,5 мың адамды жұмыспен қамту жоспарлануда. Алғашқы жарты жылдықта 3,5 мың адамнан ұсыныс түссе, оның 2 мыңдай тіркелген. Бірінші бағыт бойынша инфраструктура және коммуналдық шаруашылық пен тұрғын үймен қамтамасыз етуде 45 жоба қарастырылған. Облыс әкімі су шаруашылығын пайдаланушыларға жаңа құнды белгілеу қажеттігін, сонымен қатар жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша халыққа тұрақты жұмыс тауып беріп, зейнетақы жарнасында төлеу мүмкіндіктері қарастырылуын тапсырды. Жаңабек Наров, Гаухар Абдрахманова, 1-ші қараған телеарнасы. Қаламызда халықты азық-түлікпен қамту сонымен қатар баға тұрақтылығын сақтау мақсатында жәрмеңке өткізілді. Шағын және орта шаруа қожалықтарының халыққа ұсынған тауарлары сауда орталықтарымен салыстырғанда біршама арзан бағамен сатылып, тұрғындар легі көбейіп жатты. Жәрмеңкеге қала маңындағы орта шаруа қожалықтарының азық-түліктері ұсынылды. 2 тонна картоп пен 3 тонна капуста 30 мың дана жұмыртқаны саудаға қойған сатушылар қарапайым халықтың мұң мұқтажын шешуге өзіндік үлестерін қосып жатты. Қала әкімінің орынбасары Ерікбек Ағатанов жаппай қалалық жәрменкенің басты ерекшелігін былайша түсіндірді. Дәл бүгінгі уақытта қаламыздың 4 аймағында жәрменке өткізіліп жатыр. Бұл жердегі басты ерекшелік ұсынушылардың халыққа тікелей жеткізуімен баға тұрақтылығының басқа жерлердегіден арзанға түсуінде. Барлық халық барынша азық-түлікті төмен бағада алу мақсатында жиналып жатыр. Әрине, ел игілігіне жараса болғаны. Азық-түліктердің арзан бағамен сатылымға қойылғанын естіген халықтың жиналған санында шек болмады. Дәл осындай жәрменке қаламыздағы Крышахтинск, Майқұдық, оңтүстік-шығыс ықшам аудандарында да өтіп, біраз адамның керегін жаратты. Бағалары нечу, картошка сибирь, картошка 70 теңгеден көрінеді. Әлі алған жоқ, жұмыртқалары да жақсы. Есесіге қаймақ бәлді. Қаймақ май болатыр. Капусталарды. Енді вообще бағалары жақсы. Жақ өте жақсы. Енді еттен басқасы, ет орынды босап тұр. Ай сайын өткізіліп келе жатқан жәрменкенің басы қасында жүрген Ырсалы Сартбаев ет өнімдерінің болмауын ауа райының қолайсыздығымен байланыстырып, болашақта да осындай жәрменкелердің қарасы көбейіп, халық сұранысын қанағаттандырамыз дегенге сендірді. Күннің ыстығына байланысты бүгін ет болмады. Кеше бізді санэпидстанция менен ветеринарный инспекциялар айтты, далалас мынанда күн 40 градус ыстықта сатуға болмайды. Ол да әлбетте профилактикалық жұмыстар ғой. Сауда орталықтарынан азық-түлікті қымбат бағаға алудан шаршаған тұрғындар үшін жәрменкенің маңызы зор. Ет те сүт те болады деп сендірген келесі жәрменкені асыға күтеміз дейді қала тұрғындары. Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашитов, Гаухар Жұмабай, 1-ші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Кеншілер шаһарында жоғары білімді жастардың легі тағы да артты. Өткен демалыстарда Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің бір топ түлектері дипломдарына ие болды. Жоғары білімін дәлелдейтін құжат 50-ге жуық жасқа тапсырылды. Мерекелік шарада республикалық халықаралық сайыстарда жетістікке жеткен шәкірттер де марапатталды. Үздік нәтижелерге қол жеткізіп, биіктерден көрінген түлектерге құрмет құттықтау қағаздары салтанатты түрде табысталды.
Яғни көптеген үздік студенттер шығып жатыр. Осы енді болашақта біздің ойымша әр осы жол көлік факультетінің студенттері болашақта жақсы бір маман иегері болып үлкен-үлкен жетістіктерге жетеді деген ойдамын. Жоғары оқу орнын тәмамдаған 50-ден асқан түлектің қолында 4 жыл бойы университет қабырғасында алған білімдерін растайтын диплом. Олардың көбісі оқуын бітірмей жатып-ақ қаланың беткіұстар мекемелерімен келісімшарт жасасып қойған. Енді маңызды құжатқа қол жеткізгендер кез келген салада білімдерін жарқырата көрсете алатындықтарына сенімін жеткізді. Добились успехов в своей работе. Диплом алғаныма өте қуаныштымын. Мен болашақта мамандығым бойынша жұмыс жасаймын. Өйткенімен 4 жыл бойы оқыған салам өзіме қызықты. Ал барлық түлектерге мақсаттарына жете беріңдер деп айтқым келеді. Түлеп ұшқан жастарды құттықтау сөзімен жаудырған факультет деканы өмірге жолдама алған әрбір түлекке есіктің әркез ашық екендігін сонымен бірге ғылымды дамытуға атсалсам дейтіндерге университетте барлық жағдайлар жасалынғандығын айта кетті. Ал университет тәмамдағандар жеңін түріп жұмысқа кірісуге бел буып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Асакаров кентінде ауылдық полицейлер арасында спартакиада өтті. Оған салауатты өмір салтын ұстанған Қарағанды облысы бойынша 9 команда қатысты. Бұқаралық спортты дамыту мақсатында өткізілген жарыста үздіктерді Динамо дене шынықтыру қоғамы бағалы сыйлықтармен марапаттады. Спартакиада бағдарламасына сәйкес құрама топтар спорттың 4 түрінен сайысқа түсті. Олар шағын футбол, гимнастика, жүгіру және нысана көздеу. Оған 9 командадан шамамен 100-ге тақау қорғау қызметкерлері атсалысты. Қазіргі уақытта полицейлердің физикалық дайындығына қойылатын талаптар күннен күнге күшеюде. Сондықтан да салауатты өмір салтын дамытуда аталмыш жарыс олардың қылмыспен күресте көмегі зор болмақ. Спартакиаданың негізгі мақсаты осы қызметкерлерімізді спортқа баулу, дене шынықтыру, айналысуға тарту және мынау ұжымдар арасында полиция қызметкерлерінің беделін көтеру болып табылады. Жеңіске жеткен командалар мен спортшылар Динамо дене шынықтыру қоғамының арнайы дипломдарына қол жеткізді. Ал Асакаров Шет және Нұра ауданынан шыққан үздіктер кубоктарға ие болды. Қаламызда қаржы полициясы қызметкерлерінің арасында футболдан республикалық турнир өтті. Құқық қорғаушылардың сайысында шеберліктерін байқатқан 6 команда өзара бақтарын сынады. Футболдан байрақты бәсекеге арнайы облыстық әкімшілігінің қызметкерлері мен дене тәрбиесі сонымен қатар спорт басқармасы өкілдері шақырылды. Ойын басталар алдында әнұран шырқалып Қарағанды облысы қаржы полиция департаментінің бастығы Қанат Артықбаев барша қатысушыларға алғысын білдірді. Қаржы полициясы органдарының 20 жыл толуына байланысты атқарып жатқан спорттық ойынның негізгі мақсаты елбасы жолдауындағы ұлт денсаулығы жемісті болашақтың негізі атты бағыттың жүзеге асуы. 10 адамнан құралатын команданың басшысы бұл бәсекеге жақсы дайындалып келгенін айтты. Командалардың дайындықтары өте жақсы. Бүгінде турнирге қатысып отқан командалар өздерінің жергілікті зоналық турнирлердің жеңімпаздары. Сондықтан да осы бүгінгі турнирге жақсы командалар келген, дайындықтары өте тамаша. Сайыс жүргізу барысы 2 күнге дейін созылатын болады. Жергілікті экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаменті бастығының орынбасары Сәбит Жаманқараев алдыңғы үштікке шыққан командаларға бағалы сыйлықтармен марапаттайтынын атап өтті. Үш орын алған командаларға сыйлығымыз бар. Одан басқа үш үздік ойыншыға сыйлықтарымыз бар. Бұл ең үздік вратарь, қорғаушы, жаңды шабыттаушы ойыншыларына. Ақтық бәсекеге шыққан 6 командадан бірінші орында Алматы облысы департаментінің ойыншылары иеленсе, екінші орында Атырау аймағы алды. Ал Қостанай өңірі үшінші орында Қанжығасына байлады. Сонымен қатар үздік қақпашы атағын Атыраудан келген Ерлан Елубеков берілсе, Қостанайдан Өркен Рахманов үздік қорғаушы, Алматы ойыншысы Манат Досымов үздік шабуылшы деген атақты иеленді. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.